Сәлемет ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы етістік туралы білетінімді еске түсіремін сабақтың мақсаты тыңдалған материал бойынша тірек сөздерді белгілеу ашық және жабық сұрақтарға жауап беру мәтіннің тақырып мен берілген суреттер фото диаграмма бойынша мәтіннің мазмұнын болжау сөйлемдегі етістікті табу балалар бәріміз бірге сөз жұмбақты шешіп көрейік бейбітшілік құсы дұрыс айтасыңдар көгершін түнде ұшатын құс жарайсыңдар үкі төрт түліктің шөлге ең шыдамдысы дұрыс таптыңдар түйе үрлеп аспанға ұшыратын зат жарайсыңдар шар тышқанның үйі мекені дұрыс таптыңдар жарайсыңдар н енді балалар сөз жұмбақтың шешуіндегі сөз бойынша тыңдайтын мәтіннің не туралы екенін болжап көріңдер дұрыс болжадыңдар тыңдайтын мәтін күйші туралы мәтінді мұқият тыңда нарынның құмды ауылынан шыққан домбырашы қыз туралы аңыз әңгіме елден елге тарап кетті несін айтасың он саусағынан күйі төгілген майталман жорға дейді құрманғазыдан артық болмаса ешқандай кемдігі жоқ шебер дейді ойбай ау ешкімнен де домбыра үйренбеген дейді дина құрманғазыдан үйреніп қалған ақсақ киік алатау балбырауын қайран шешем күйлерін күн сайын әлденеше қайталап тартып отырушы еді домбырашы болу оңай нәрсе емес ең алдымен үнді дыбысты сүйе білу керек және оған өзіңше мән бере біл екіншіден ерінбеген етікші болады деген мақалды біздің ел бекер айтпаған ерінбеу ұялмау қысылмау керек өнер иесі өзін көп алдында еркін ұстау керек құрманғазы айтқан осындай ақыл кеңестер де домбыра шегінің сүйкімді дыбыстарымен бірге динаның құлағына кетпестей ұялаған болатын мәтінді мұқият тыңдадыңдар енді осы мәтін бойынша мәтінге берілген сұрақтарға жауап беріп тапсырмаларды бірге орындайық сұрақ мәтін кім туралы айтылған сендер дұрыс жауап бердіңдер мәтін күйші дина нұрпейісова туралы дина туралы не білетініңді айтып көр дина нұрпейісова қазақтың әйгілі күйші композиторы туып өскен жері батыс қазақстан облысының жаңа қала ауданына қарасты бекетай құмы деген жер әкесі белгілі домбырашы адам екен қызы динаға сегіз жасынан бастап сол өнердің қырсырын сырын үйрете бастаған оның ұлы күйші құрманғазымен алғаш кездесуі де осы кез сегіз 9 жасар дина ұстазының күйлерін үйреніп қана қоймай оның күйшілік орындаушылық өнеріндегі ерекшеліктерін дәстүрін жалғастырады динаның бұлбұл әсемқоңыр көгентүп атты күйлері бар дина жас кезінен құрманғазы дәулеткерей мүсірәлі түркеш әліке сияқты күйшілердің күйін нақышына келтіре тартып домбырашы қыз атанған тапсырма мәтіндегі мақалды көркем жазып етістіктің астын сызыңдар дескриптор Мәтіне мақалды табады көркем жазады етістікті тауып астын сызады орындаған тапсырманы тексеріндер. ерінбеген етікші болады болады етістік келесі тапсырма мәтінге сүйеніп өнер адамы қандай болу керектігі туралы нұсқаулық жаз өнер адамы қандай болу керектігі туралы нұсқаулық өнер адамы көп алдында өзін еркін ұстау керек тыңдаушыларын құрметтеу керек үнемі ізденіс үстінде болу тиіс басқа адамдарға үлгі болу керек оқушылар сендер де осыған ұқсас нұсқаулық жазды деп ойлаймын жарайсыңдар шығармашылық үзіліске кезек берейік бұндағы тапсырма дөңгелекшелердің ішіндегі әріптер реті бойынша мақалды оқы етістікті тап оның қай сөзбен байланысып тұрғанын айт жауабы жақсының аты өлмейді сөйлемдегі етістік өлмейді не істемейді деген сұраққа жауап береді сөз байланысын сұрақ қою арқылы анықтаймыз аты не істемейді өлмейді өлмейді несі аты яғни етістік өлмейді сөзі аты сөзімен байланысып тұр оқушылар бүгінгі сабақта сендер берілген сөз жұмбақ бойынша мәтін мазмұнын болжадыңдар тыңдаған мәтін бойынша ашық және жабық сұрақтарға жауап бере алдыңдар шығармашылық үзіліс тапсырмаларында керемет орындадыңдар жарайсыңдар бүгінгі сабаққа байланысты оқу тапсырмасы беріледі күрделі етістіктерді теріп жаз неліктен күрделі етістік екенін дәлелде осы етістіктермен төрт сөйлем құрып жаз дескриптор күрделі етістіктерді теріп жазады күрделі етістік екенін дәлелдейді сөйлем құрастырып жазады оқушылар бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды сау болыңыздар